армысыздар көрірмен, жаңа жыл құтты болсын ағайын жақсы сөз жарымырыс дегенде алға тартып жыл басын жақсы тақырыптан бастап отырмын Шынды керек бағдарламасы өздеріңіз білетінде қазан айының соңында көрірменгі ұсынылды осы аралықта 48 мәселе ой елегінен өтіпті соның ішінде жаңа жылға арқалап не әкелдік тарқатып көрейік ендіше кеттік жаңа жылдың алғашқы жұмыс аптасы ісіміз оңынан болғай. алысқа арбамай осыған дейін өзіміз көтерген мәселелерді саралайық бірінші қаңтардан бастап күшіне енген маңызды шешімдер бар ой сүзгісіне бір салайық қай саланы болмасын жаңа жылдық күтуде өткен жылдың соңында әлеуметке маңызды біраз тақырыптар көтерілген болатын үлкен мінберлерде әлеуметтің қамына қатысты жақсы сөздер айтылды айтылған сөз міндет бірінші қаңтардан бастап қандай жаңа өзгерістер күтіп отырғанымызды еске салып өтейік өздеріңіз білетіндей қандай төлем болмасын ол елде белгіленген айлық есептік көрсеткішпен есептеліп жатады бірінші қаңтардан бастап айлық есептік көрсеткіш 2651 тенгені теңгені құрады ең төменгі күнгөріс минимумы 31183 бір ең төменгі айлық көрсеткіш 42.500 тенге. міне осы көрсеткіштер арқылы төленетін төлемдер барлық алымдар мен жәрдемақы көлемдері өлшеніп жатады жаңа туған сәбиге мемлекеттен төленетін бір реттік көмек сомасы 38 айлық есептік көрсеткіш яғни жүз 738 тенгені құрамақ бұл бірінші және үшінші сәби дүниеге келгенде төленетін көмек ал отбасында төртінші және одан аса сәби дүниеге келгенде 63 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі бір реттік мемлекеттен көмек беріледі Тенгеге шаққанда 167.031 тенге теңге көлемінде басқа да анасына төленетін ай сайынғы төлем көлемі айлық есептік көрсеткішке сай артады көп көпбалалы отбасына төленетін жәрдемақы түрлеріне де тоқталған болатынбыз жәрдемақы және мемлекеттік көмек түрлері жайында да осыған дейін айтылды естеріңізге салайық көпбалалы отбасындағыларға жәрдемақы табыс көлеміне қарамай төленеді төлем бала санына қарай анықталады төрт баласы бар отбасыларға ай сайын қырық екі мың теңге төленсе бес баласы барларға ай сайын елу үш мың теңге бұйырмақ ал 6 баласы бар жанұяларға берілетін жәрдемақы көлемі алпыс үш мың теңге жеті және одан да көп баласы бар отбасылар ай сайын жетпіс үш теңге алатын болады бұл ай сайынғы балаға берілетін мемлекеттік төлем түрі басқа да әлеуметтік көмек түрлері бар оны білесіздер мектеп жасына дейінгі бүлдіршіндерге оқушыларға мемлекет тарапынан қолдау түрлері бар сұрақтарыңыз болса пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар әр сауалға жауап беруге тұрсамыз өткен бағдарламада жастарға қолдау ретінде тоқаев Мұрза студенттер стипендиясын 25%-ға көтеруді тапсырған болатын бұл қолдау осы жыл басынан бері іске қосылды жастар стипендиясы қанша болмақ сонымен бакалавриатта оқитын студенттердің шәкіртақысы тақысы 26189 магистратура студенттерінің стипендиясы 66913 тенге, докторантура стипендиясы 102.498 тенге теңге көлемінде төленетін болды бірінші қаңтардан бастап бюджеттік ақы көлемі артатыны айтылған болатын естуімізше мұғалімдердің айлығы 25 пайызға мәдениет саласы қызметкерлерінің жалақысы 35 50 пайызға ал әлеуметтік салада 30-60 пайызға ақыны арттыру көзделген енді жалақы көлемінің артқан артпағанын қаңтардың ембек ақысын алғанда байқармыз өткен жылдың соңында президент мырза шетелден келген жұмысшылар мен ел азаматтары арасындағы ембек қатынасына тиісті жауабын айтқан болады. бұл мәселені көтеріп бірқатар өңірде жұмысшылар шетелден келген мамандардың айлығында алшақтық барын айтып біраз назын білдірген еді нәтижесінде 95 компания тексеріліп 930 заң бұзушылық анықталғаны жайында осы бағдырламада айттық шетелден маман тарту квотасы биыл 40%-ға азайту тапсырылды енді жыл басынан жергілікті азаматтардың жұмысқа алынуына аса мән беріліп шетелдік мамандардың жұмысқа тартылуы қатал қаралмақ егер шетел жұмыскерінің саны 30-дан асып жатса бұл компания үнемі тексеріліп отыратын болады ембег ақыдағы алшақтық қысқарып біліктілігіне қарай теңестірілетін болады оны енді алдағы айлар көрсетер енді бірінші қаңтардан бастап ипотекаға қатысты жеңілдетілген шаралар қолданылады екен ипотека бойынша қарызы барлардың негізгі берешек сомасы азайтылып өтеу кестесі ыңғайлы етіп жасалатын туралы өткен бағдарламада айтқан едік валютада алынған ипотека қарыздарын қайта қаржыландыру мерзімі 2020 мың жиырмасыншы жылғы отыз бірінші желтоқсанға дейін ұзартылғанын да қайта еске салайын мұндай қарызы барлар 2020 мың жиырмасыншы жылғы он бесінші желтоқсаннан кешіктірмей кредитор банкке өтініш беруі қажет бұл бірінші қаңтардан бастап күшіне енген шаралардың аз бөлігі айтарымыз жетерлік 5 минутқа шақтап жеткізуге тырыстық қалған тақырыптарды да назардан тыс қалдырмауға тұрысамыз. ертеңге дейін